1966 жыл 2 тамыз Аягөз ауданы Ақши совхозы. Шакерхан мен Бәтпә Тоқмәдидің отбасында ұл бала өмірге келеді. 3 қыздан кейін дүниеге келген ұлдарына ата-анасы азан шақырып Мұратхан деп ат қояды. Отбасы ұлды ұзақ жылдар бойы күткен. Себебі әулетте ер азаматтар аз қалған еді. Әкесінің 4 бауыры соғысқа кетіп оралмаған. Мұратханның туылуы Тоқмәди әулеті үшін қуанышты оқиға болды. Әкеміз 6 ағайын, 4-еуі соғысқа кетіп қайтпады. Сонан кейін 2 ағайыннан ұл бала болған жоқ. Сонан кейін Мұрат долгожданный ребенок, 10 жылдан кейін менен кейін туып, сондай қуанышқа бөледі. 3 қыздан кейін туған жалғыз ұл, бүкіл ауыл әулетіміз туған туысқандар өте қуанышпен қарсы алды. Отбасы кейінірек Аягөз қаласына қоныс аударады. Мұратханның балалық шағы сол жерде өтті. Бала Мұратхан қатаң тәртіпте тәрбиеленді. Әкесі Шакерхан өте талапшыл әрі қатал адам болған. Оның кабинетінде Сталин мен Шәкәрімнің портреттері ілулі тұратын. Отец был очень строгим человеком. Он старый коммунист. Закал сталинская, конкретный человек, только так, правильно, неправильно, все, у него среднего не было. Он воспитывал своих детей, можно сказать, в ежовых рукавицах. Тәртіп оның өмірінің негізгі ұстанымы. Мұратхан мектептен келгенде әкесі одан ең алдымен қандай баға алды? Тәртібін қалай деп қана сұрайтын. Жалғыз ұл деп еркелетпеді, қаталдық танытты. Оның үстіне Шакерханның өзі де қиын қыстау заманда өсті. Бар болғаны 3 сынып бітірсе де сауатты жазатын, тіл тазалығына мән беретін, баласынан да соны талап етті. Ардақты әке жас кезінде түркісіп, Түркістан Сібір темір жолын салуға қатысқанын жиі еске алатын. Тіпті шойын жолдың солтүстік пен оңтүстік бөліктер түйіскен жеріндегі шегені қағу құрметі өзіне бұйырғанын айтып отыратын. Шакерхан ата, он был такой волевой, человек с характером, твердый, и такой строгий, и в нем, что самое характерное было, он именно сталинской закалки. Это очень такой человек сталинской закалки. И вот, видимо, Мурат на него сильно похожий, получил от него воспитание. Шакерхан Тоқмәди абайдың нақыл сөздерін жаттап өсті. Ақын өлімдерін жиі айтып отыратын. Ал ұлына үнемі балам, біз абайдың ұрпағымыз. Ата-бабамызды мақтан тұтуымыз керек. Олардың ісін білуіміз қажет дейтін. Ол Шәкәрім Құдайбердіұлы туралы абайдың ойлары мен нақыл сөздерінен жиі мысал келтіретін. Сонымен қатар ол абайдың әкесі Құнанбайдың қажылыққа 100 адамды бастап барғанын, Меккеде қазақтарға арнап үй салдырғанын әңгімелейтін. Кейіннен Мұратхан да өз елінде мешіт тұрғызды. Ал әзірше ол ширақ, белсенді, үнемі алда болуға ұмтылатын бала болып өсті. Оның бойында ерте жастан ішкі жылдамдық қалыптасты. Ол баяулықты ұнатпайтын. Мектепте өте жақсы оқыды, тентектеу болды, бірақ өте ақылды болды. Шустрым, быстрым, сильным. У него был велосипед. И вот он на этом велосипеде ездил по Аягузу на очень большой скорости. Его никто не мог догнать. Тогда он уже показывал свои спортивные такие качества. Ата-анасы оны 9 жасында Аягөздегі интернатқа береді. Онда қатаң тәртіп болды. Кесте бойынша жүріп тұрды. Анасынан жырақта болу оған оңайға соқпады. Мұратханға ананың мейірімі мен үйдің жылуы жетіспеді. Бірақ әкесі ұлының мінезі интернатта шыңдалсын деп шешкен. Мурат умный, очень умный. Он все знает, все понимает, все рассчитывает, пересчитывает. И в детстве он таким был. Интернат оған жауапкершілікті өзіне алуды үйретті. Ол жерде бір нәрсені тез түсінді. Егер сені мен өзгелердің санасқанын қаласаң, өзіңді қорғай білуің керек. Мне в секцию волейбола пришел Мұратхан. Высокий, стройный, подтянутый паренек. Я заметил в нем хорошую перспективу. Занимался он отлично, все задания мои выполнял.
особенно в верхней передаче. Вот расскажу один случай. Первенство города по волейболу. Это проводит ежегодно детская юношеская спортивная школа, старший тренер. И он отбирает талантливых ребят. Вот, Муратхана я поставил на первую зону. Он подает очко, второй подает очко. Нашел он слабинку. На меня смотрит. Я киваю головой. Он опять туда подает. Тут болельщики в основном ребята. Вот, много, весь спортзал забитый. И вот уже 10-0. Он на меня смотрит, я киваю головой, он опять туда же подает. Говорю, проверь этого. Счет становится 13-0. Тогда игра шла до 15. В зале тишина. 14-0. Муратхан на меня смотрит. Последняя подача. Я киваю головой, подает 15-0. Партия выиграна. 0. 15-0. Представляете? Один выигрывает эту встречу, вернее, эту партию. Зал весь взревел. И вот он мне это запомнил с этим. Исполнительный, трудолюбивый. Прошло время, а его взяли в сборную детско-юношеской спортивной школы. Он стал одним из ведущих игроков детско-юношеской спортивной школы, которая все время выступала против Семипалатинска на равных. Вот. И вот однажды Муратхан подходит ко мне и говорит: Алхан Рахимович, хочу на бокс. Я привел его к боксеру. Нурхасан Тулин был хороший боксер. Вот. Он говорит: Алхан, хоть ты мне и друг, ну смотри, аншлаг, полный зал забитый, некуда, не могу принять. Я говорю: Нурик, ты посмотри на него, не пожалеешь. Тот опытным глазом посмотрел, говорит: да, я его возьму. Принял его. Время проходит, я спрашиваю: Нурик, как там Муратхан? Он говорит: отличный. Да, говорит, все на лету схватывает, исполнительный, прекрасный боксер. И он стал хорошим боксером. Нурхасан был им очень доволен. Он был лидером в классе, лидером в школе. Каким-то образом он умел вокруг себя собирать команду. Так, у него такая харизма была. Жекпе-жекке деген қызығушылық сол кезде пайда болды. Алдымен карате, кейін бокс. Бұл мінезді ширатудың және басқарушылық қасиетті оятудың жолы еді. Аягөздегі интернат оның өміріндегі алғашқы үлкен сынақ. Дәл сол жерде оның темірдей мінезі қалыптаса бастады. Вот этот его характер его заставил поступить в спортивную школу в городе Семипалатинск. Поступил в спортивную школу и его благополучно закончил. Спортқа қабілетін көрген үлкендер 8-ші сыныптан кейін жас Муратханды Семейдегі спорт мектеп-интернатына шақырды. Сол сәттен бастап бокс өнерін меңгеруге машықтанды. Жаттығулар күн сайын өтті, оған жоғары талап қойылды. Дәл осы кездің өзінде жасөспірім ауыз толтырып айтар нәтижелер көрсетті. Муратхан 2 мәрте жасөспірімдер арасындағы бокстан республика чемпионы, кейін жастар арасындағы республика чемпионы атанып, КСРО спорт шеберіне кандидаттың нормативін орындап, түрлі жарыстарда жүлделі орындарға ие болды. Сонымен қатар шығармашылықпен айналысуға уақыт тапты. Музыка мен әуестенді ансамбльде ойнады. Бұл әуестерін өмір бойы сақтап қалды. Интернаттан кейін оны әскер қатарына шақырды. Әскерде жүріп дивизия чемпионы, кейін Орта Азия әскери округінің чемпионы атағын алды. Осы жетістіктерінің арқасында ЦСКА құрамына қабылданып, спорт ротасында қызметін жалғастырды. Мұнда бокс тіптен қатаң болды. Тұрақты оқу-жаттығулар мен жиындар, турнирлер, бүкіл аймақтан жиналған ең мықты қарсыластар. Муратхан 20-ға толғанда өмір оны толықтай шыңдап үлгерген еді. Оның артында интернат, спорт және әскери мектеп тұрды. Бала кезден дарыған қайтпас қайсарлық, көшбасшылық қасиет, бір істі соңына дейін жеткізу әдеті, бәрі темірдей мінезге айналды. Осылайша Муратхан Тоқмәди үлкен өмірге қадам басты. Отанға қызмет абыройлы міндет.
Әскери борышын өтеп, бокста елеулі жеңіске жетіп, ЦСКА сапында өнер көрсеткен соң, Мұратхан Тоқмәдидің өмірінде жаңа кезең басталды. Ол 1986 жылдың аяғында сол кездегі Алматы қаласына қоныс аударады. Алып шаһарға келе салысымен Фрунзе ауданындағы тұрғын үй пайдалану басқармасының аула клубына жаттықтырушы болып жұмысқа орналасты. Ал кешкі уақытта ол маңайдағы аулалардан келген балаларға бокс секциясын жүргізді. Жастарды тәртіпке, төзімділікке, қарсыласқа құрметпен қарауды үйретті. Мұнымен қоса ерлерге тән рухты шыңдады. Мұратхан әйелі мен балаларын асырау үшін түрлі жұмыс істеуге тура келді. Тіпті күндіз аула сыпырушы болып істеді. Сонымен қатар Алматының сәулет құрылысы институтының сырттай бөлімінде инженер құрылысшы мамандығы бойынша білім алды. Бұл қым-қуыт, тоқтаусыз өтіп жатқан уақыт еді. Бұл кезең кейіпкерімізден жинақылықты талап етті. Бәлкім осы қасиетінің арқасында болар оны үлгі тұтып өнеге алмаққа талай бала келді. Кейін ұшқыр ойлы өзіне сенімді жас маман Әуезов ауданындағы тұрғын үй пайдалану басқармасының 49-ші учаскесінің шебері болып тағайындалды. Ал 1987 жылдың соңына қарай 17-ші тұрғын үй пайдалану басқарма бастығы болып сайланды. Дәл осы жасында мұндай жауапты қызмет екінің біріне бұйыра бермейтін. Шеберлігінің арқасында Мұратхан өз кәсіпорнын алдымен қала бойынша, кейіннен республика көлемінде алдыңғы қатарға шығарды. Жас басшының іскерлігі туралы тіпті қалалық баспасөз де жазды. Вечерняя Алматы газетінде «Мынау кімнің көшесі» атты тақырыппен тазалық айлық шарасына арналған мақала жарық көрді. Материалда Мұратхан басқарған мекеме үздік мысалдардың бір ретінде аталды. Жас басшының кәсіби жетістіктері қалалық деңгейде назардан тыс қалған жоқ. Осылайша Тоқмәди Алматы қаласының Әуезов ауданындағы нөмірі 22-ші ғимараттарды пайдалану дирекциясының директоры болып тағайындалды. Сол кезде оның жасы небәрі 23-те еді. Кейін ол Алматы қалалық атқару комитетінің тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміне қызметке шақырту алды. На тот момент руководителем города был Заманбек Нуркадилов. И он заметил Мұратхана как молодого специалиста, способного, и пригласил в жилищно-коммунальное хозяйство при горисполкоме. До этого, когда он работал в ЖЭК, я видел, как он трудился и с рабочими, мог спокойно взять метлу и им помогать мести тротуары, организовал детей на различные спортивные мероприятия, потом озеленение определенных участков, школ. 1990 жылдардың басында оның мүмкіндіктері аудандық шаруашылық шеңберінен асып түсті. Ол басқарудың, адамдармен қарым-қатынас құрудың өзіндік үлгісін көрсетті. Тәртіп пен жауапкершілікті басты орынға қойып, нәтижені қағаз жүзінде емес, шынайы өмірде көре білді. Мұның бәрі келесі қадамға берік негіз болды. 1993 жылы Мұратхан Тоқмәдиді қазақ-австриялық бірлескен рахат кәсіпорнын жұмысқа шақырды. Бұл енді жаңа деңгей еді. Қалалық шаруашылық жүйесінен ауқымды экономикаға көшу тәртіп пен еңбекқорлықты аздық етеді. Мұнда ауқымды ойлау қабілеті қажет-ақ. Шеберлігінің арқасында ол компанияның вице-президенті қызметіне дейін көтерілді. С Мұратханом Тоқмәди меня познакомил мой друг, сокурсник по Алматинскому институту народного хозяйства Жулбарисов Жанбулат. Это произошло в 1995 году после открытия пятизвездочной гостиницы «Рахат Палас» в Алматы. Он познакомил меня с Мұратханом и сказал, что он известный боксер, чемпион страны, победитель боя в матче боксеров Казахстана против США. И сказал такие пророческие слова, что скоро у нас будет очень много работы, ты будешь пахать в офисе, а Мұратхану предстоит обеспечивать охрану и безопасность объектов бизнеса по всему городу. Мне думается, что Мұратхану есть за что поблагодарить этот период своей жизни, потому что была так называемая большая насмотренность, и он получил, я думаю, большой опыт ведения разного бизнеса. По крайней мере, он все это видел.
Оның болашақ көкжиегі ашыла түсті. Спорттағы шынығу, еңбекке деген адалдық, адамдармен етене араласу және оларды соңынан ерте білу қабілеті биік мақсатқа жетеледі. Ал бастапқыда барлығы атақ даңқсыз қарапайым аула клубы, қосымша жұмыс оқудан басталып еді. Алайда дәл осы сәтте Мұратханның тұлғалық мінез құлқы пісіп жетілгенін ол өзі де аңғармады. Бұл оған ауқымды ойлауға түрткі болды. Мұратхан спорттан бөлек құрылыс, инновация және жаңа дүние жасауға құштар болды. Ол Алматы сәулет құрылыс институтын тәмамдаған соң 2003 жылы өнеркәсіптік шыны өңдеумен айналысатын Казстрой стекло компаниясының негізін қалады. Баршаға мәлім 2000 жылдардың басында Алматыда құрылыс қарқынды дамып жатты. Шаһар инфрақұрылымы үшін қауіпсіз, сапалы заманауи материалдар қажет болды. Қазақстан бойынша Алматыда ашылған алғашқы зауытта энергия үнемдейтін және берік шыны өндірісі жолға қойылды. Бұл бірегей кәсіпорынға айналды. До появления компании «Казстрой стекло» в Казахстане это было, полностью импорт. В основном, не особого качества продукция, стеклопакеты и стекольная продукция из Турции, из Китая и так далее, из третьих стран. Я считаю, что мы программу импортозамещения тоже начали решать. Конечно же, производство – это постоянное развитие. Тем более стекольное производство – это высокотехнологичное, инновационное производство. И, как я всегда говорю, концепция 3 кругов компании «Казстрой стекло», которая включает в себя: первое – это безопасность, второе – это энергоэффективность, и третье – это экология, экологичность. Все наши продукты отвечают всем этим требованиям. У нас есть своя философия, своя миссия компании, цели. Мұратхан Тоқмәди кірпішін қалаған кәсіпорын өнімдері Алматыдағы заманауи зәулім сарайлардың құрылысына қолданылды. Атап айтқанда метрополитен, Мега Алматы және Мега 2, Достық Плаза, Нұрлытау және Рахат Тауэрс бизнес орталықтары, Алматы арена және Халық арена мұз сарайлары, қысқы универсиада 2017 нысандар, соның ішінде шаңғы трамплиндер кешені, бокс академиясы, Қуыршақ театры, Бәйкен мешіті, Эйвти Плаза, Мақам қонақ үйі, Мерседес және Hyundai орталықтары, Республика сарайын қайта жаңғырту мен Есентай кешені сияқты ірі нысандарды әйнекпен қамтыды. Муратхан Шахирханович, он был именно основателем стекольной промышленности в Казахстане. Это самый первый, самый крупный завод в Казахстане, в Алмате, «Казстрой стекло». И все, что появлялось на рынке остекления новое, именно «Казстрой стекло» представляло на казахстанском рынке все эти новые технологии. Берік әрі қауіпсіз шыны жасау үшін материал күрделі өндірістік өңдеуден өтуі тиіс. Алтымен шынықтыру, күшейту, жүктемеге, температураға және пайдалану шарттарына дәл бейімдеу керек. Дәл осы үдеріс қарапайым күлшеренген шыныны ірі нысандарға арналған заманауи сәулеттік материалға айналдырады. Мұндай сапа ғимараттардың сыртқы қасбетіне де, адамдардың қауіпсіздігіне де, энергия тиімділігіне де оң әсер етеді. Қазақстанның климатын ескерсек, бұл заманауи шешім екені сөзсіз. Более 70% тепла в зданиях происходит, потери через окна происходят. Второе – это некачественное остекление. Обычно, допустим, неэнергосберегающее стекло, стеклопакеты ставятся, и как проходило через потери тепла в зданиях, так и проходит. Это зимой. Значит, это деньги, которые мы тратим на отопление. Да, деньги тратятся, которые просто, можно сказать, бесполезно обогрев улицы. Мы проводили несколько исследований, когда в Астане было минус 20 градусов мороза, а температура возле окна – тепловизионная съемка. То есть это рентгеновский снимок здания, который показывает, насколько здание энергоэффективности соответствует. И вот несколько зданий, когда мы сфотографировали и показали это главе государства, возле здания было на улице минус 20, а возле окна было плюс 5. Что это? Это значит, бесполезно обогревается уличная атмосфера. То есть мы топим нещадно, лишь бы в здании было тепло. Вот, кстати, в мегацентре все бутики, перегородки – это наше производство, мы это ставили. Оно безопасное, если ребенок пробежится, заденет, разобьется, то оно никто не пострадает. Зауыт өнімдері ғимараттың кіреберіс құрылысында ішкі бөлме аралық қалқаларда, сауда кеңістіктерінде және интерьерлерде қолданылады. «Казстрой стекло» әртүрлі сәулеттік шыны түрлерін шығар. Иілген шыныдан бастап цифрлық баста және басқа да сәндік технологияларға дейін.
На тот момент уже, в принципе, была достаточно большая линейка новой продукции, которой до сих пор нет аналогов у нас сейчас в Казахстане. Была, к примеру, у нас продукция с цифровой печатью из керамической краски. Сейчас ее нету в Казахстане аналогов. На данный момент ни на одном заводе. Была продукция по декоративному фьюзинг стеклу. То есть тоже я не слышал, что есть у нас на данный момент такое оборудование вообще в Казахстане. Ну и, соответственно, так, в принципе, то оборудование, которое было, оно было инновационным. То есть мы делали и гнутое стекло, и триплекс. То есть, в принципе, любые стекла, любые виды продукции именно с листовым стеклом мы их и изготавливали. Халықаралық байланыстар кәсіпорынның деңгейін айтарлықтай арттыра түсті. Мұратхан Тоқмәди зауыттың әлемдік стандарттар бойынша жұмыс істеуіне ұмтылды. Шыны өнеркәсібіндегі мойындалған жетекші компаниялармен келіссөздер жүргізді. Шетелдік мамандарды шақырды, жаңа технологияларды меңгеріп оларды отандық нарыққа енгізді. Шыны өңдеу зауытын Қазақстанда сол кезде ашу үшін Мұратхан Шакирханұлы дүниежүзілік мықты брендтер, мировой брендтермен тікелей келісім шарт жасап, сол, яғни Guardian производитель листового стекла, Pilkington производитель листового стекла, EGC, Asahi Glass, осы компанияларды Қазақстанға кіруіне тікелей ықпалын тигізген кісілердің бірі. Ал бұндаймен айналысатын мамандар бізде Қазақстанда өте кемде кем еді. И соған қарамастан Мұратхан Тоқмәди сондай команданы жинап, мамандарды тартқызып, шетелден мамандар әкеліп, оларды оқытқызып, және де сол жерде лаборатория ашып, жақсы стендтер қойып, что олардың преимуществосын көрсететіндей көптеген әрекеттер жасады. Шет мемлекеттерден келген мамандардың бағасы қашанды маңызға ие, өйткені олар осы саланың майын ішкен кәсіп иелері еді. Өзге елден келген мамандар өндірістің қандай деңгейде екенін жақсы білді. Я на тесты возил к нему технологов из Бельгии, из Америки, и они поражались. Они говорили, что такого включенного человека и такого интересующегося, и человека, который фактически с нуля создал, на мой взгляд, лучшую стекольную компанию в Казахстане, такого они очень редко видели и в Америке, и в Европе, и везде. И это человек, который всегда интересовался чем-то новым. Мы делали, значит, с ним вот эти прослойки. Потом мы начали делать с ним еще, испытывать покрытие для пулестойкого стекла. И вот такого, чтобы действительно человек, который горел вот этой архитектурой, горел своим делом, я такое встречал редко и в СНГ, и в России, и в Украине. 2008 жылы Казстрой стекло компаниясы Қазақстандағы сапа мен инновация үшін берілетін ең жоғарғы марапат бірінші президенттің алтын сапа сыйлығының лауреаты атанды. Зауыт Қазақстан Республикасындағы үздік өндірістік кәсіпорын номинациясы бойынша марапатталды. Қазақстан Республикасы президентінің сапа саласындағы жетістіктері үшін сыйлығының лауреаты атағы Қазқұрылыс шыны жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне беріледі. И на сцену поднимается генеральный директор ТО «Казстройстекло» Тоқмәди Мұратхан Шакирханұлы. Екінші зауыт ауыз толтырып айтар жетістіктің бірі. 2014 жылы Мұратхан Астанада тағы бір өндірісті жолға қойды. Бұл зауыт шыны өңдеудің заманауи технологияларымен жабдықталған. КСС Астана елорданың ең ірі ғимараттары, атап айтқанда ұлттық музей, мюзикл холл, кегок, Риксіз Бурабайды шынымен жабдықтады. Ал ең басты нысандардың қатарында Экспо жобасының ғимараттары болды. Соның ішінде әлемге әйгілі сфера да бар. Когда готовились мы к Экспо, тоже у Мұратхана были большие планы, и вот проекты, мы уже ознакомлены были с проектами, что вот основной павильон казахстанский в виде шара стеклянного, он специально покупает оборудование, которое гнет стекло. Осваиваем эту технологию, и в общем этот шар строила опять турецкая компания. И когда связали металлокаркас сверху,
у них образовался 30-40% бой стекла. Стекло лопнуло по шару. А сроков-то остается всего там 1,5 месяца до этого экспо. Обращаются к нам, целая делегация на крыльце завода. Пожалуйста, помогите. Он берется за это дело, организовывает работу, посменно работали, круглыми сутками завод работал. В общем, сделали вовремя этот объем. Выполнили этот объем вовремя. Астанадағы зауыттың сапасы алғашқы нысандардан ақ көзге көрінді, әбден шыныққан шынылар, кем-кетігі жоқ, тегіс шағылыс. Мұның бәрі кәсіпорынның өзіндік қолтаңбасына айналды. Вот когда мы с Муратханом проезжаем по левому берегу, он говорит: Людмила Ивановна, вот когда кто-то едет по левому берегу из гостей, знающих нашу компанию, они даже не спрашивают, говорят: Муратхан, вот это здание видно, что вы остекляли. И я говорю: а как они видят? Он говорит: потому что ваша печь, которая на Астанинском заводе, это самая лучшая печь из всех печей закалки. Отличное качество. Вот если, говорит, печи других производителей, смотришь на остекление фасада, есть линзы, то есть вот как искаженное бывает, как на плохом зеркале искажение бывает. А вот на закалке с вашей печи вот таких искажений не бывает. Чистая закалка. Кәсіпорын өнімдері елдің өзге аймақтарымен қоса алыс жақын шетелдерге жеткізілді. Айталық Қызылордадағы Байқоңыр БО, Атыраудағы Шағала қонақ үйі, Тараздағы спорт сарайы мен облыстық спорт ғимараты, сондай-ақ Бішкектегі Газпром және Дамас қонақ үйі келбетін отандық өнім айшықтай түсті. Осылайша Казстрой стекло компаниясы шамамен 2,5 миллион шаршы метр қасбеттерді, терезелер мен аралық қабырғаларды әйнектеп, елдің өнеркәсіптік тарихының бір бөлігіне айналды. И я горжусь тем, что мы были первой компанией и остаемся лидером в этой отрасли. А что требуется от лидера? Говорят, как человек из спорта, хочу сказать, что конечно, это труд, когда ты достигаешь звания чемпиона на первой ступени пьедестала почета. Но еще больший труд, вдвойне ответственность и большой труд – это удержать это звание. Поэтому вот эта ответственность перед потребителем, ответственность перед страной, наверное, перед партнерами, она двигает все время вперед. С моей точки зрения, Муратхан, безусловно, человек, которым Казахстан должен гордиться. Понимаете, это вот таких людей да побольше, и в стране было бы счастье. Отан алдындағы еңбек үшін Мұратхан Тоқмәди құрмет және Бауыржан Момышұлы ордендерімен марапатталды. Бірақ әрбір үлкен жетістіктің артында тек идея мен ниет қана емес, қайсар мінез де тұрады. Жұмысқа деген жігер, команданы ұршықша иіріп жинай білу, істі нәтижеге дейін жеткізе білу қабілеті. Ал ол туралы келесі бөлімде айтамыз. Спорт Мұратхан Тоқмәдидің өмірлік серігі. Бала күнінен басталған қызығушылық оны биік белестерге жетеледі. Айталық бокста ауыз толтырып айтар жеңіске жетті. 17 жасында Қазақстанның жасөспірімдер мен жастар арасындағы 2 дүркін чемпион атанды. Одан қалды әскери қызметін спорттық ротада өткерді. Сода жүріп, Орта Азия округінің чемпионы атағына ие болды. Бокс – это мужская игра до победы. Спорттағы мәнсабын аяқтаған соң Мұратхан Тоқмәди жерлестер арасынан шыққан 25 дарынды жас спортшыға қолдау көрсетуді жөн көрді. Жаттықтырушысы Асқарбек Ғазизовпен бірге жастарды Алматыға көшіріп әкелді. Барлығын спорт интернатына орналастырып, кезінде өзі жабдықтаған елдегі үздік залда шынықтырды. Ал Асқарбекке пәтер мен автокөлігін алып берді. Кезінде Мұратхан қолдау көрсеткен өрендер Абай облысының тарихында алғаш рет Азия және әлем чемпионаттарының, Азия ойындарының чемпиондары мен жүлдегерлері атанды. Олардың қатарында Руслан Байтүкенов, Бауыржан Қайырменов, Мақсат Бақтыбазаров және басқа да спортшылар бар. Его поддержка в первую очередь это питание. Если мы кушали 1 раз в день,
это норма считалась в те черные года, трудные года. Мы здесь, когда мы уже 3 раза в день хорошее питание. Все 3, завтрак, обед, ужин был с горячим, с мясом и плюс подкрепление как витамины, мед и медикаменты, витамины для спортсменов. Необходимая часть это тоже. Муратхан тоже нам все это помогал с этим. И потом одна из важных тоже моментов это тренировочный процесс, спортзал. Спортзал как раз в 90-е годы, вот это трудно было, спортзал мало было их. Если были, только ограниченных людей пускали. И Муратхан нам сделал большой, огромный спортзал, который по сей день тренируется там представитель национальной сборной, чемпион мира, и по сей день там хороших успехов достигают спортсмены с этого спортзала. И самое главное, вот Аскарбек же приехал туда с семьей, он его обеспечил квартирой, подарил ему двухкомнатную квартиру прямо в центре города. Я был у него в гостях в этой квартире, это прямо возле Новой площади. Поэтому мы все так еще тогда думали, удивились, вот как так человеку действительно. И из этих ребят потом вышли мастера спорта международного класса. Командировал на свои деньги, доставал деньги, боксеры, аябушки, они участвовали на соревнованиях, на мир ездили, на Азию ездили. Они стали в 10 классе, это счастье, они стали мастером спорта. А по молодежи, когда перешли, они же стали уже мастером спорта международного ученики. За счет того, Муратхан им помогал, командировал, деньги доставал. Он даже сборную команду молодежь, он обеспечил спортивной форме. Они ездили на мир перед миром. Тогда команду, республиканскую команду не давали федерации, тогда такого возможности не было. Тогда вот полную команду обеспечил Муратхан. Семейные тоже проблемы, моменты были. Там кому-то помочь куда-то, там какие-то лекарства, там кому-то отвезти докторами этими. Я вот помню, что вот эти моменты как-то Муратхан вот эти моменты оперативно решал. Ребятам говорил, там, Джигитек, давай, поможем, это. И я помню, день рождения еще у нас комнату отдыха сделали, ремонт такой, в самом конце на тренировке. И у нас каждый день рождения спортсмена, тренеров, мы в этой комнате все вот так на стол накрывали большой. Это тоже ребята приносили, фрукты, овощи, там все подарки хорошие такие ребятам, спортсменам полностью, перчатки, шлем, там, куртку зимой, да. И это, знаете, как это была одна, как семья была тогда. Дружная, веселая такая, так. Взаимопонимание было очень хорошее такое. Муратхан қолдау көрсеткен спортшылар оза шау бәйге алып жатты. Осы жетістіктердің арқасында Муратхан Тоқмәди Қазақстан бокс федерациясының вице-президенті болып сайланды. Осы қызметте жүріп, ол қазақстандық боксты жүйелі түрде дамытуға кірісті. Ол спортшыны жасөспірім кезінен бастап халықаралық деңгейдегі мектептер үлгісімен даярлау жүйесін қалыптастыру маңызды екенін дәлелдеді. Әсіресе жас спортшылардың шетелдік жарыстарда ерте тәжірибе жинауына ерекше мән берілді. Өзге елдердің боксшыларын зерттеген Муратхан, олардың тек физикалық тұрғыдан ғана емес, мінез бен жауынгерлік рух жағынан да мықты екенін аңғарады. Бұл тәжірибені қазақстандық жастардың бойына сіңіру үшін ол халықаралық байланыстар орнатып, жаттықтырушылар мен әдіскерлерді елге тартты. Қырғыз, өзбек және корей спортшылармен бірлескен оқу-жаттығу жиындарын ұйымдастыруға күш салды. Целая плеяда тогда воспиталась, Аскарбек Газизов. И это все Муратхан Тохмади. Плюс к этому была еще экипировка, оборудование спортзала полностью, инвентарь, перчатки боксерские мешки. Было с чем тренироваться и работать. Потом этих ребят всех надо было же содержать, одевать. Это тут большая очень работа. Это сейчас по нынешним меркам тяжело сделать. А в те годы это была вообще фантастика. Поэтому Муратхан огромный вклад внес тогда. Очень-очень много ребят по разному уровню турнир начали выигрывать. И это была мотивация какая? В том, что например, Муратхан так говорил, ребята,
Вот наш чемпион стал Казахстан, вот Азии чемпион стал, тогда ребят приходят, все медаль держат, это, вот год, говорит, принес тебе вот такой, там, ну, денежное вознаграждение давали, там, одевали. И ребята на это все смотрели и загорались желанием, чем я хуже, типа, я вот тоже хочу вот таким чемпионом, я тоже хочу вот. И ребята такие мотивированы тем, что вот я вот тоже хочу, и вот этот, я вот покажу, вот этот флаг, который вот постоянно, да, ребята говорят, все мечтали вот этот флаг вот так держать, понимаете? И вот у нас в зале, я помню, там, Хаймен с флагом стоит, там, Байтюкен, там, Ургибаев, вот ребята все видели это, фотографии, там, видите же? И говорит, вот такой-то, знаете, это какая-то мощная мотивация была, вот такая волна пошла. Ликует публика, ликует казахстанская искушенная публика. Оның себебі біреу-ақ біздің ұлттық құрама командамыз әлем кубогы жолындағы командалық жарыстың ақтық сынынан шығып отыр. Есеп 7-1, жартылай финалда біз қазір ресейліктерді қапы қалдырып отырмыз. В этой паре встречается чемпион мира Андрей Гоголев, встречается с нашим мастером спорта международного класса Бауыржаном Каирменовым, боксером из Аягуза, что в Семипалатинской бывшей области. А Бауыржан Каирменов является победителем международного турнира в Галле прошлого года, трехкратный чемпион Республики Казахстан. Победил, кстати, на международном турнире в Галле в первом бою олимпийского чемпиона мира кубинца Гутьерреса. Айқын басылып құрытқаны әрине біздің жаттықтырушылар да үлкен қуаныш беріп. Он вместе с братом, с ними вместе были. Он так, как он сам мастер спорта по боксу, он и готовил, как дух дал для боксеров. Тем более они молодые были. У него есть такой командный голос. 2003 жылы Мұратхан Тоқмәди жастар боксын жаңа деңгейге көтергеннен кейін федерациядағы қызметінен кетіп бизнеске ден қойды. Сол кезде ол шыны зауытын ашуға белсенді түрде дайындалып жүрген еді. Соған қарамастан көптеген жылдар бойы жас спортшыларға қолдау көрсетуді тоқтатпады. Тіпті олардың спорттық мәнсабы аяқталғаннан кейін де жұмысқа орналасуына және баспаналы болуына қол ұшын берді. Занятие спортом профессионально нам стало причиной то, что мы вышли в люди. Нас люди начали признавать, и мы на тот момент по рекомендации, по опыту наших тренеров мы начали очень сильно трудиться и добивались успеха. И последующие мы уже научились тоже в жизни побеждать. Как говорится, лучший из вас тот, кто сильный. И в этом плане вот это Муратхан, Аскарбек ага, Газизов много чего научил. Не только это тренировочный процесс, не только это бокс, это как для жизни нас тоже много чему стали причиной они. Аскарбек ағамыз Аягөзден үлкен ағаларымызды алып осы Алматыға келіп, осы жақтан ары қарай одан кейін қалған балаларды шәкірттерін шақырып, осы жақта тәлім тәрбие алып, оқу орынға түсіп, үлкен жұмыстарға кіріп бастық. Сол кезде Аскарбек аға келмей, мына жақта Мұратхан аға көмектеспегенде ол кезде өміріміз кішкене басқаша болар еді. Сонда Аллаға қазіргі кезде осы республикалық колледжде сабақ мұғалімбіз, бапкеріміз, бәрі жақсы қазіргі кезде. Сол кездегі уақыттар басқаша болды. Қазіргі уақыт спортта өте жақсы уақыт. Мұратхан ағамызға көп рахмет, осында бізді залымызға, спортқа, Алматының спортына кезінде президенті болып, Аягөз спортына үлесі көп көмегін тигізген ағаларымыздың бірі. Сол кісіге осылай сол кісінің арқасында Аягөз боксы, Алматы боксы бірінші жүлделі орындарда болды. Сол кісіге көп рахметімізді айтамыз. Муратхан, брат, конечно, помнит. Муратхан, конечно, помню. Всем привет, ребята. Marathon. Happy birthday to you, my brother. Stay strong, stay positive, all right? Peace. Мұратхан Тоқмәдидің отандық бокстың дамуына қосқан үлесін тек шәкірттері мен атақты спортшылар ғана емес, елі де жоғары бағалады.
Оған Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы атағы берілді. Ал туған жері Аягөзде Мұратхан Тоқмәди атындағы бокс мектебі есігін айқара ашты. Араға 11 жыл салып, ол тағы бір жаңа бағытқа бет бұрып, Қазақстанда әуесқой триатлон федерациясын құрып, оған жетекшілік етті. Ол жайлы келесі шығарылымда кеңірек баяндаймыз. На ринге законы диктуют тебе, что главная воля к победе. Война скоростей, и на этой войне награда и слава сильнейшим. И тот, кто когда-то на школьном дворе других защищая не дрогнул, не предал и друга не бросил в беде, теперь на спортивных высотах. Бокс — это мужская игра до победы. Здесь правила жизни, и главное здесь спортивная дружба и честь. Здесь правила жизни, и главное здесь спортивная дружба и честь. Мұратхан әуел бастан-ақ Қазстройстекло зауытын елдегі үздік инновациялық жоба ретінде болашаққа бағдарланған кәсіпорын етіп құруды мақсат тұтты. Ол өндірісте тек тың технологияларды қолданды. Шыны өндіру ісінде әсіресе энергия үнемдеу басты назарда еді. Сол кездің өзінде ол энергия ресурстарын ұқыпты пайдаланудың, экологияны қорғаудың және олардың ел экономикасына тигізер ықпалының маңызын терең түсінді. Алайда кез келген жаңа бастама секілді, ол құрған өндіріс ошағы да шенеуніктер тарапынан сынға ұшырады. Себебі ол уақытта нарық үшін басты мәселе арзан баға мен қысқа құрылыс мерзімі еді. Тіпті мемлекеттік деңгейде де энергия үнемдеу мәселесі құрылыс нормалары мен ережелерінің және техникалық шарттарының үйлесімі беріктігі заңдарда толық көрініс таппаған еді. Сондықтан Мұратхан Тоқмәди бұл маңызды мемлекеттік міндетті өз қолына алуға бел буды. Когда я познакомился с Муратханом Тохмади, это было в начале 2000-х, когда началась разработка государственной программы по форсированному индустриально-инновационному развитию Казахстана. У меня первая мысль была такая: вот же он, наглядный пример, как это делается. Государство только-только начало писать программу на предстоящие 5 лет. А этот предприниматель уже самостоятельно создал современное высокотехнологичное промышленное предприятие, которое может служить моделью технологического развития промышленности страны. И подумал тогда я, что надо дать дорогу, не мешать таким парням, как Муратхан. И они сами обеспечат форсированное индустриально-инновационное развитие страны, о чем пишется в программе. Потому что такие ребята не замыкаются в своем бизнесе, а думают шире и глубже. Свой бизнес рассматривают в контексте формирования новой современной промышленной культуры, стратегического развития всей страны, строительства нового Казахстана. Очень много как норм, строительных норм по стеклянным изделиям, я думаю, он ввел и продвигал то, что они начали нормы, какие-то СНИПы вводить в Казахстане, я думаю, это от Казстройстекло шло от Тохмади Муратхана. Я считаю, что Муратхан в развитие казахстанского производства очень большой вклад внес. 2000 жылдардың басында елдегі үлкен қалаларда құрылыс қарқын алды. Дәл сол уақытта Мұратхан Тоқмәди Қазақстанның энергия үнемдеу жөніндегі ұлттық қауымдастығын құрады. Сол тұста елде энергия тиімділік пен қауіпсіздік мәселелері енді ғана айтыла бастаған еді. Осы салада Мұратхан жүйелі реформалардың бастамашысы болды. Оның белсенді қатысуымен елде техникалық регламенттер мен Қазақстан Республикасының энергия үнемдеу туралы заңын әзірлеу жұмыстары басталды. Ол кезең үшін бұл энергия ресурстарын ұтымды пайдалану жөніндегі мемлекеттік саясатты қалыптастыруға және заманауи технологиялық стандарттарды енгізуге жасалған маңызды қадам еді. Ол өз дәуірінен озық идеяларды алға тартты.
энергия үнемдейтін шыны пакеттерін қолдану, қауіпсіз шыңдалған және ламинацияланған әйнекті пайдалану, ғимараттардағы жылуды сақтау, құрылыс материалдары мен халықаралық сертификаттау жүйесін енгізу, Қазақстанның құрылыс нормалары мен стандарттарын еуропалық талаптарға бейімдеу. Современный уровень развития строительной индустрии невозможно без качественных, безопасных и энергосберегающих материалов. Эти задачи требуют конкретных решений. Одним из решений снижения энергоемкости является значительное снижение теплопотерь в жилищно-коммунальном секторе за счет применения строительства и реконструкции энергосберегающих материалов, которые мы уже производим. Однако вынуждены констатировать, что их практическая реализация на сегодня отсутствует. Не отработан механизм контроля за исполнением принятых постановлений. Новые стандарты по безопасности и энергосбережению строительства не адаптированы к действующим нормативно-правовым актам, что позволяет проектным строительным компаниям использовать устаревшие СНИПы и ГОСТы, а экспертиза проектов и строительный контроль проводится не на должном уровне, что подтверждено проверкой проектов 100 школ, 100 больниц. Возникает вопрос, зачем принимать технические международные стандарты, если они не исполняются? Вместо решения вопросов производства, сохранения рабочих мест, внедрения новых технологий, мы вынуждены тратить много ресурсов на убеждение чиновников и субъектов архитектурной градостроительной деятельности выполнять регламенты и не тратить государственные деньги на закуп строительных материалов и конструкции, которые заведомо не соответствуют требованиям стандартов и ГОСТов. Муратхан всегда был на связи, он фактически работал почти 18 часов в сутки, у него только был короткий отдых. И знаете, при этом он всегда был полон энергии, энтузиазма, напора, я бы даже сказал, какого-то влюбленности в свой бизнес. И благодаря этому ему многое удавалось. Вот эта его ассоциация, она фактически была признана отраслевой ассоциацией, и благодаря этому она стала такой платформой для публичных выступлений Муратхана. И к нему начали прислушиваться, заказы стали увеличиваться, производство стало расширяться. Энергия үнемдеу саясатын ілгерілетуде Мұратхан үшін ең маңызды бағыттардың бірі бұл энергия үнемдеуші шыны пакеттер еді. Дәл сол материалдарды Қазақстанда өндіру жолға қойылды. Бұл баға қалыптастыру үдерісіне ықпал етуге және заманауи энергия үнемдейтін технологияларды ел азаматтары үшін қол жетімді ете түсуге мүмкіндік берді. Те нормативно-правовые акты, которые направлены в сторону усиления безопасности строительства, безопасности остекления, те нормативно-правовые акты, СНИПы, ГОСТы, в сторону, которые направлены в сторону энергоэффективности, энергосбережения, это, конечно, сделано нашей ассоциацией энергосбережения. И вот мы, начиная с 2008 года, изучив европейский опыт, изучив мировой опыт, когда в жарких странах, в Арабских Эмиратах, в Дубаях стоят небоскребы стеклянные, меня всегда интересовало, почему это здание не греется, да, допустим, да, а там стоят специальные солнцеотражающие стеклопакеты. Я бывал в самых холодных странах, да, Европы, допустим, да, допустим, в той же Канаде, допустим, да, там, Норвегии. Почему стоят стеклянные здания, а там не холодно вообще, люди там ходят в футболках, да, там, ну, в легкой форме, потому что там энергосберегающие стекла, да, стоят, энергостеклопакеты, да. И мы вот эти все нормы изучили, так как, слава богу, мы в мировом стекольном бизнесе, производстве имеем свой авторитет, уже заслужили это уважение к себе. Мы вхожи во все мировые бренды стекольные, и они нам поделились своим опытом, своими нормативными правовыми актами в Германии. Мы знаем полностью, из каких стекол, стеклопакетов сегодня строятся здания с нулевым выбросом, Zero Energy Development, то есть где здание не топится, просто холодная вода подходит и все, а здание полностью само себя обеспечивает за счет того, что там правильное остекление стоит, за счет там солнечной панели, тепловые насосы и так далее. Вот что стране нужно. Вот именно Муратхан Шахирханович, он был первопроходцем в борьбе за развитие казахстанского производства. Вот в то время, когда строилась Астана, было очень много иностранных компаний. Строили они все такие значимые объекты
но при этом и стройматериалы завозили из-за границы. Естественно, что наши производственные предприятия, те, которые существовали на тот момент, не были загружены на полную мощность. Приходилось бороться за эти объемы. И вот первый тендер, который провела иностранная турецкая компания, Музей истории Казахстана. Очень долго мы боролись за проведение этого тендера. Казстройстекло выиграли этот тендер. И я так была удивлена. Муратхан Шакирханович встает и с таким вот благородством, с таким уважением обращается и к комиссии, и к другим участникам этого тендера. И говорит, вот по случаю того, что это долгожданный первый тендер, который проводит иностранная компания, я готов поделиться объемами с нашими отечественными производителями. Несмотря на меры правительства по увеличению казахстанского содержания, на рынке до сих пор доминирует импорт. Так, за 2008 год доля отечественной производительной стеклянной продукции составила всего лишь 11%. Отандық нарықты қауіпсіз әрі энергия үнемдейтін шыны пакеттермен қамтамасыз ету үшін тек мемлекеттің қолдауы мен жоғары технологиялық жабдық өндіру жеткіліксіз. Кез келген бизнестегідей, мұндағы ең маңызды фактор адамдар, яғни мамандардың күші. Ал сол кездегі ел ішінде мұндай білікті мамандар іс жүзінде аз еді. Сондықтан Мұратхан бұл мәселені де шешуге мәжбүр болды. Шетелдік мамандарды тартып, өз қызметкерлерін шетелде оқыту арқылы кадр дайындау ісін жолға қойды. Все знания, которые я получил, по большому счету, это благодаря Муратхану Токмади. Потому что он всегда меня, ну не только меня, многих наших коллег обучал, возил за границу, в Европу, в Россию. Мы все проходили обучение. Вот Муратхан Токмади растил из нас специалистов, которые могут на этом оборудовании работать. Он также стремился, он всегда сетовал на то, что у нас не выпускают специалистов в Казахстане по переработке стекла. Вот он и хотел даже в учебный процесс в высших учебных заведениях, в средних учебных заведениях ввести такие специальности, которые бы готовили специалистов для именно этой области. У нас даже до сих пор нет. Как руководитель он очень талантливый. Таких руководителей я много где работал, но мало встречал. У него подход очень передовой. Он всегда держал руку на пульсе и смотрел на шаг вперед. Энергия үнемдеу қауымдастығын құру арқылы маңызды құрылыс заңдары мен нормаларын қабылдауға ықпал етті. Сонымен қатар отандық өндірістің дамуына зор үлес қосу арқылы Мұратхан үшін флуат әйнек өндіретін зауыт салу идеясының пайда болуына да маңызды кезең болды. Қазақстанда қауіпсіз әрі энергия үнемдейтін шыны пакеттерді өндіруге қажетті барлық шикізат үнемі сырттан әкелінетін. Бұл өз кезегінде өнімнің түпкі бағасы мен жеткізу мерзіміне де әсер етті. Мұратхан болашақ зауыт үшін серіктес тапты. Ол швейцариялық Галстрioш Евроглас компаниясы. Аталған компания шыны өндірісінде әлемдік көшбасшылардың бірі және энергия үнемдейтін әйнек өндірісінде өз ноу-хауын ұсынған. Болашақ жоба бойынша бірлескен техникалық экономикалық негіздеме әзірленіп, тіпті Қазақстан үкіметі тарапынан да бекітілді. Біз үшін өз технологиямыз бен инновациямызды Қазақстанға сату қызық әрі тиімді. Себебі өркенді елдер қатарына еніп келе жатқан жас мемлекетті біз зерттеп жүрміз. Бұл елдің бүгінгі беталысы қуантады. Сондықтан да бұл жобаға қатысу екі жаққа да тиімді деп ойлаймыз. Алайда мықты идея жең ұшынан жалғасқан жемқорлық пен саяси амбицияларға байланысты тіреліп жүзеге аспай қалды. Бұл енді басты әңгіме. Муратхан Токмади я бы смело назвал пионером в области формирования высокой культуры строительства в Казахстане. Многие его инициативы, о которых он говорил тогда, спустя годы стали неотъемлемой частью современной строительной отрасли. Ол кісі былай деп айтқан болатын. Қуаныш, сен өз еліңнің азаматсың, сенің туған жерің Қазақстан, сен қазақсың, сен өз тілің қазақ тілінде сөйлейсің. Сондықтан біз қазақ бола тұрып, біз осы елдің азаматы бола тұрып, осы салада, шыны өңдеу саласында экономикамызды, елімізді біз қорғамасақ, біз еліміз үшін жан күйдірмесек, басқалар оны ойламайды дегенде осындай айтқан сөзі болатын. Он
своим новаторством просто опережал время. Он впереди шел. Он задавал темп. Для него такое значение, как сделано в Казахстане, не пустой звук. Именно он. Я вот не знаю, не сталкивался с такими патриотами, как он. Мұратхан 2013 жылы Сардиния аралында демалыста жүріп, триатлонға аңсар ауады. Дәл сол кезде бұл спорт түрі аралда танымал болып бастаған. Дереу жаттығуды бастап кеткен Тоқмәди 2 жылдың ішінде триатлон бойынша 14 жарысқа қатысты. Соның 11-інде жүлделі орынға ие болып, 6 рет халықаралық жарыстардың жеңімпаздары мен жүлдегерлері қатарынан көрінді. Ал ақштың Техас штатында өткен Солтүстік Америка чемпионатында Мұратхан Ironman атағын жеңіп алып, сол кезеңде Қазақстан мен Орталық Азия әуесқой спортшылар арасында абсолюттік рекордты жаңартты. Кейін Half Ironman қашықтығында 2 мәрте рекорд орнатты. 2016 жылдың қорытындысы бойынша Мұратхан Тоқмәди 50 жастан жоғары әуесқой спортшылар арасында әлемдегі ең үздік 10% атлеттің көшіне қосылды. 2017 жылдың сәуірінде Қазақстаннан шыққан алғашқы әуесқой спортшылардың бірі ретінде ақшта өтетін Ironman әлем чемпионатына жолдама жеңіп алды. Очень вырос как спортсмен, потому что я видел его на соревнованиях. У него очень хорошо получался это велосипед, и бегал тоже он хорошо. Железный человек в первую очередь должен быть очень трудолюбивым, потому что это очень большой труд. В Ironman плавание 4 километра, велосипед 180 километров и бегом марафон 42 километра бежать. Только трудом, характером, который закаляется во время этих тренировок, только так. Мұратхан, кроме того, что он непосредственно организовывал все мероприятия, он и был сам таким застрельщиком, ярым триатлонистом, и поэтому он сам участвовал во многих соревнованиях. Меня, например, удивило то, что однажды в Астане проходили соревнования, и эти соревнования выпали на Ораза. И вот поскольку он не пьет, не кушает, но тем не менее он выступил на этих соревнованиях и показал хороший результат, и я очень этому восхитился. Я помню, где-то 2015 год, наверное, Маке говорит: все, Темур, поедем, на соревнования в Абу-Даби, давай казахов всех соберем, оденемся красиво, выступим все. Мы, пошили все в голубую форму, такую интересную, супер обтягивающую, назвали ее Iron Life, назвали мы ее. Iron Life, типа железная жизнь. Мы всей толпой поехали, ничего не стесняясь, и выступали на соревнованиях впервые вот такой большой дружной командой. Конечно, да, наш уважаемый Мұратхан Тоқмәди, как мы его называем, Маке, нас очень замотивировал, молодежь, ребят. Иногда любил подколоть, типа, что такие медленные, мне 50 лет, а вам 25, и вы не можете. Это все элементы такой хорошей мотивации, здоровой спортивной конкуренции. Мұратхан кез келген істі жан-жақты саралап барып кірісетін. Сондықтан ол тек жеке жаттығулармен ғана шектеліп қалмады. 2015 жылы оның бастамасымен Қазақстанда әлемдегі ең күрделі спорт түрлерінің бірі саналатын триатлон бойынша әуесқойлар федерациясы құрылды. Бар болғаны 2 жылдың ішінде бұл ұйым елімізде алғаш рет 10-даған ірі жарыс ұйымдастырып, 1000-даған жаңадан бастаған спортшыны, оның ішінде балаларды да триатлон спортына тартты. В Алматы создана Федерация любительского триатлона. В минувшие выходные в закрытом помещении прошли соревнования среди ветеранов спорта, действующих спортсменов и молодежи, которая выбрала здоровый образ жизни. Федерацияның қызметі салауатты өмір салтын насихаттап қана қоймай, Қазақстандағы триатлон қозғалысының қарқынды дамуына серпін берді. Чтобы народ примерно понимал, что такое триатлон, который сегодня набирает очень большую популярность в Европе, в Америке, в России сейчас. И мы решили также не отставать от мирового триатлона. Учредили, создали Федерацию любительского триатлона, создали первый клуб триатлет. Зарождающийся тренд в мире сегодня Казахстана будет поддержан не только в Алмате, но и в других городах нашей страны. Мы будем проводить вот такие соревнования.
Почти 15 лет назад была образована Федерация любительского триатлона КФЛТ. Помню, в Алмате любители и ребята все собрались в ресторане на проспекте Аль-Фараби. И он говорит, давайте соберемся, пообщаемся, познакомимся все. И будем вместе развивать любительский триатлон. И вот 15 лет назад мы собрались. И это был старт такому масштабному развитию любительского триатлона в Казахстане. Нас объединял триатлон, любовь к триатлону, желание его развивать в Казахстане. К тому времени уже много людей этим заинтересовалось. Поэтому на почве общих интересов мы и стали вместе работать. И я скажу, что я увидел в нем деловую хватку, организаторские способности, где-то жесткий характер, что, в общем-то, было оправдано текущей ситуацией. Да, он умеет вдохновлять, он прекрасный оратор, он умеет выступать, он умеет разговаривать с людьми, причем самыми разными, и с чиновниками, он умеет находить общий язык и решать эти вопросы. Кстати говоря, в организации вот этих соревнованиях необходимо было получать согласие акимата. И, конечно, он сам ходил в акимат, договаривался, и нам давали разрешение. Все было заслуга Муратхана. Сөйтіп біз осы Қазақстандағы осы Мұратхан Тоқмайдың бастамасымен алғаш рет спорт шеңберінде әділ төрелікте қамтамасыз етілдік. Осы қатысқан адамдар осы бастаманың арқасында ары қарай да жүйелі түрде спортпен айналысуын жалғастырып, одан да үлкен, одан да қиын жарыстарға қатысып, өз шеберлігін арттыра бастады. Міне осы жай ғана бастамадан басталған адам көптеген адамға жол ашты дейсің ғой, сол Мұратхан Тоқмайдың арқасында. Адамның қызығушылығы артып, олар шетелдегі Ironman Challenge деген үлкен сайыстарға қатысып, өз еліміздің көк байрағын көтеріп, көптеген жетістіктерге жетіп жатты. Мұратхан Тоқмай тек қана бизнесмен или спортшы емес, осы елін сүйер патриот азамат еді. Әуесқой триатлон федерациясының жетістіктері бүкіл елге танылып, Мұратхан Тоқмәди мен оның командасы ұйымдастырған жарыстарға қатысушылар саны жылдан жылға арта түсті. Көп ұзамай Тоқмәдиге Қазақстанның ұлттық триатлон федерациясын басқару ұсынылды. Бұл қызметке ол үлкен жауапкершілікпен кірісті. Рио-де-Жанейрода өткен Олимпиада ойындары кезінде Мұратхан Қазақстандағы триатлонды дамыту стратегиясын Халықаралық триатлон федерациясының президенті Марисоль Касадоға жеке таныстырды. Өзінің ауқымды жоспарын жүзеге асыру мақсатында ол Қазақстанға аты аңызға айналған триатлоншы Крис Маккормакты шақырды. Маккормак Ironman жарысының 14 дүркін чемпионы, Конадағы әлем чемпионатының 2 дүркін жеңімпазы және «Мен жеңу үшін келдім» атты бестселлердің авторы. Осы сапар екі спорт қайраткерінің берік достығының бастауына айналды. Бұл достықтың кәсіби серіктестік бүгінге дейін жалғасып келеді. 10 years ago, even less now, that we met in Sardinia at La Forte village, which was quite unique, exciting, and we became friends, and you convinced me to come across to Kazakhstan, my first ever visit to your beautiful country, to launch the Triathlon Federation of Kazakhstan, a big dream that you had, and together we tried to conquer the world with getting the Kazakhs to the Olympic Games. You know, I was very, very excited to come, and more so excited to get to know you as a person, and a man with big dreams and big ambitions, and I had a great time, a really, really interesting time in Kazakhstan. It was great to become friends, great to work with you, and I do hope that we can do a lot together in the future. We're still young, you're only 60. I'm now 53, so you're a little bit ahead of me, my friend, but I wanted to take this time to wish you all the best, to send you all my love, and say it's wonderful to know you. It was great to... С него, как говорится, и началось. А до этого был такой главный тренер сборной, который был, наверное, до этого времени, где-то лет 30, он был у руля триатлона. Вот. И при нем как бы не было развития триатлона. Поэтому он решил взяться за триатлон, чтобы развивать триатлон в Казахстане. Сразу взялся как бы глобально, пригласил международных тренеров на консультацию. И
провел даже сбор с ними, учебно-тренировочный сбор. У нас проходил он в Астане был, и в Алмате, в Копчегае сбор этот проходил с ребятами, которые были в сборной. Это чемпион мира по айронмену из Австралии. И второй был тренер из Англии. 12 дней проводили учебно-тренировочные сборы с нашей сборной, с молодой сборной по триатлону. Были мы в Астане. Буквально 14 числа для всех любителей спорта, для всех любителей триатлона, велоспорта. Крис Маккормак проводит мастер-класс, который называется «Я здесь, чтобы победить». Вот эти два тренера внесли как бы новую волну, конечно, было к чему стремиться, к чему поучиться у этих людей. Вот это было, конечно, глобально для нас, для Казахстана именно вот это новшество. Муратхан хотел вот это восстановить, лидерство, можно так сказать, на международной арене. 2016 жылдың желтоқсан айында Мұратхан Тоқмәди саяси себептерге байланысты Қазақстан Триатлон Федерациясы президенті қызметінен кетті. Оның триатлонды дамытуға бағытталған ауқымды жоспары толық жүзеге аспай қалды. Кейін орын алған оқиғалар оның өмір жолын түбегейлі өзгертіп, тағдырына елеулі әсер етті. Алайда оның қалаған кірпіші берік болып шықты. Алғашқы триатлон федерациядағы Мұратхан Тоқмәдидің жасаған еңбегі зая кеткен жоқ. Бүгінде темір адамдар спорты атанған триатлон Қазақстанда жылдан жылға танымал бола түсуде. Бұл спорт түрімен айналысатындарды қатары артып, еліміздің әр өңірінде жаңа жарыстар ұйымдастырылып келеді. Осының бәрі Қазақстандағы алғашқы айронмен спортшының бірі болған Мұратхан Тоқмәди және оның жетекшілігімен жұмыс істеген алғашқы федерацияның жүйелі еңбегінің нәтижесі. Вот мы с Айдаром продолжаем дело уважаемого Муратхан ага в Северном Казахстане, в Астане, развиваем велоспорт, триатлон. Да, Айдар? Аман-эсен, ждем. Желаем всех благ. Вот на примере Муратхан ага множество молодых спортсменов сейчас вот развиваются, двигают спорт, туризм спортивный, триатлон, айронмен. Вот на вашем примере, уважаемый Муратхан Шакирханович, большое поколение уже выросло сейчас. Вот, большое уважение и благодарность. Я очень рад, что в моей жизни появился такой человек. Вообще очень важно, когда в жизни любого человека появляются люди, которые оказывают определенное какое-то положительное влияние на дальнейшую судьбу человека. В моей судьбе, я думаю, что Муратхан – это одна из таких важных знаковых фигур. У него очень много положительных качеств, на которые я всегда обращаю внимание и с которых можно брать пример. И это не только его организаторские качества, не только его человеческие качества. Он удивляет своей целеустремленностью. Он удивляет своим мощным напором преодолевать любые преграды и усилия. И поэтому мы его в шутку называли К-700 за его такую мощь, за его целеустремленность, за его способность людей объединять и вести за собой. Муке, Досум, с удовольствием вспоминаю те дни, когда мы с тобой вместе тренировались, вместе бегали, вместе на велосипеде катались. Медео. Вместе ездили на старты разные. И ты, стоя у истоков развития триатлона в Казахстане, делал много очень полезных дел. Уверен, что ты продолжишь. И мы с тобой совсем скоро, и я тебе желаю, и сам желаю, мечтаю встретиться с тобой, вместе обратно тренироваться, разговаривать, встречаться на обед, ездить на международные старты, поднимать с гордости флаги наших стран. Мұратхан үнемі жұмыс басты болса да, әрдайым балаларына қамқорлығы мен мейірімін аямады. Бүгінде оның 5 баласы есейіп, әкесінің бала кезінен бойларына сіңірген тәлім тәрбиесі мен өнегелі өсиеттерін әлі күнге дейін жадына сақтап келеді.
очень много делал на самом деле для людей. Вот даже есть воспоминания такие, как мы ездили в детдом, да, потому что папа, он на самом деле помогал людям. В Дмитрия мы с папой ездили, вот он показывал эти вот места, где люди, где живут дети, которые нуждаются, да, в поддержке, в любви, в заботе. И самое такое запоминающее для меня почему-то было, знаете, какое событие? То, что вот у папы работал один мужчина, и он заболел раком. И папа помогал его семье, его до сих пор, его сын папе благодарен. Он даже вот нас, детей, взял, я помню, мы ходили к нему домой, пошли. К этому мужчине он уже, можно сказать, был в очень плохом положении. Я помню его таким вот высоким, красивым, да, таким вот он был широкоплечий. А тут был человек совсем другой, да, который уже не ходит, который уже лежит. И это очень сильно повлияло на мое, наверное, тоже, на мое видение вообще жизни. Да, на самом деле очень сильно дает тебе определенную ценность в жизни. Я думаю, вот это все папа хотел показать, но это показывал, знаете, не через нотации, не через какие-то вот фильмы, а через реально вот жизненную картину. Да, папа у нас такой человек, который всегда всем помогает, который всегда думает о других, которому вот, как вот у него душа болит, да, вот за других людей, и всегда он пытается помочь всем, чем может. Я вот там даже вроде бы такие незнакомые, да, вот люди там что-то папе расскажут, какую-нибудь такую трогательную историю про себя, и вот у папы начинается, он начинает там звонить всем там своим друзьям, знакомым, родственникам, подключать кого возможно, чтобы помогли. Наверное, это чувство такой еще справедливости, вот он всегда за справедливость и за то, что нужно помогать другим. Вот нам и в детстве всегда это прививал, что если тебе хорошо, поделись этим с другим, да. И всегда он приучал относиться ко всем по-равному. И особенно помогать слабым. Как отец, он очень любящий, в то же время строгий. Всегда с детства хотелось быть похожим на него. Он показывал, каким надо быть человеком, каким целям стремиться. Всегда дает советы, свои рекомендации, говорит. С ним всегда интересно беседовать, потому что он очень начитанный, мудрый человек. Говорит такими стихами, иногда какими-то поговорками, и думаешь, вот классно. И стараешься тоже побольше читать, побольше изучать, вдохновляться этим. В детстве редко виделся с папой. Он всегда рано вставал на работу, либо на тренировки. Я помню, он мог даже встать в 5 утра, чтобы поехать на велосипеде зимой искупаться в Гореннике. Всегда, когда приезжал за границей домой, мы с папой чаще всего ходили на тренировки, занимались спортом. Он всегда меня подталкивал быть сильнее, лучше. Для меня это было очень большое вдохновление, очень большой стимул. Я хотел достичь таких же высот, может даже его превзойти всегда. С самого детства, я помню, рассказывала своим подругам, что мой папа Iron Man, бизнесмен, музыкант. И я всегда носила звание его дочери как знак отличия, а его глубокую любовь я ценила как трофей. И по сей день это не изменилось. Я говорю о своем папе как о легенде, о человеке, у которого я научилась и продолжаю учиться почти всему, что знаю, о человеке, по стопам которого я иду во всех своих навыках. Писание стихов, игре на гитаре, пение, чего я особо уже не делаю, но часто вспоминаю те времена, когда я садилась ему на колено, у него была гитара в руках, и он играл, а я песни с ним пела. Все это кажется сейчас намного особеннее, как, и всегда было,
когда он каждый день приходил домой с работы и сразу же шел ко мне в комнату, чтобы меня поцеловать. Даже когда я капризничала о том, какие колючие его усы. Это было уже лет 10 назад, но я об этом думаю каждый день. Я прошу у Бога в тишине, времени и сил дать столько мне, что, пройдя дорогою потерь, смог сказать я: дочка, верь. Мұратханның отбасынан мәжбүрлі түрде жырақта жүргеніне 9 жылдан асты. Осы уақыт ішінде балалары есейіп, оқуларын тәмамдап өз жолын тапқан. Осы жылдар аралығында оның 4 немересі дүниеге келді. Олар атасын жақында ғана алғаш рет көрді. Алайда уақыт пен қашықтық еш өзгерте алмаған бір құндылық бар. Ол шексіз сүйіспеншілік пен қайта қауышатын күнге деген берік сенім. Папа, он и сейчас поддерживает. Для меня очень важно получать его благословение, потому что благословение родителей – это как будто у тебя открывается дорога. Я чувствую, как меня вот какая-то вот сила, которая есть в папе, а у него очень такое духа великих людей. Вот я всегда сравниваю его почему-то с Чингисханом. Вот когда я его вижу энергетически именно, да, я вижу в нем такого духа, как у Чингисхана. И вот эта вот поддержка, она меня как будто бы, знаете, толкает вперед. Вот если мама, она дает безусловно, да, любовь, то у папы у него энергия другая совсем. Это какая-то опора. Ты всегда знаешь, что если я куда-то не туда сверну, то у меня есть папа, на который я могу опереться. Папа поймет. Он очень добрый, очень светлый. И все равно я тебя родил на свою мечту, звезды луна поют мне песни мной про мою судьбу. Он вообще сам по себе очень светлый человек, потому что я вот даже вспоминала такие одни из последних событий, и когда нам с папой не разрешали видеться 5 лет. То есть 5 лет мы вообще никак не контактировали, абсолютно никак не виделись. Это как раз пришло на тот период, когда я родила уже 2 детей, то есть он не видел своих внуков. И, в общем, тут появляется возможность приехать к нему в Жезказган, тогда он в лагере, в таких самых тяжелых условиях, холод, зима. Мы полетели туда. И 5 лет я не видела своего папу. Я вообще такая прям папина дочь. И папа всегда говорил, что у нас именно с ним такая очень особенная связь. И для меня это было очень тяжело, в то же время очень волнительно. И вот спустя 5 лет мы заходим в лагерь, в общем, всякие эти проверки очень тяжелые, чтобы туда зайти. И вот жду в коридоре папу. И я думала, честно говоря, что папа будет каким-то грустным, да, через все эти испытания, через все эти сложности, через которые он прошел. А он вышел, и я была так удивлена, потому что он вышел такой светящийся, такой светлый, улыбается во все свои зубы. Такой вот от него прям вот этот свет льется. И для меня это было так удивительно, потому что человек, который прошел через такие сложнейшие испытания жизненные, который прошел это все очень достойно и сумел в себе сохранить свою доброту, свой свет, это удивительно. И тогда мы с ним обнялись. Было очень трогательно. Я, наверное, никогда в жизни так сильно много не плакала. Вот это вот удивительно. Потому что человек, несмотря на все трудности, сложности, остается вот несломленным. И вот
Вот это точное слово, описание про моего папу, что вот он не сломленный человек. Даже вот такая сила духа и в первую очередь доброта сердца, которая не иссякает, несмотря ни на что. Вот такой папа. И всегда было удивительно то, что несмотря ни на что, там каждые выходные он будил меня. В 6 утра мы поднимались на Медео, там бегали по плотине, потом поднимались, купались там выше. И всегда было удивительно, он никогда не пропускал, несмотря ни на что, там болеет, не болеет. Всегда занимался этим. Мне было 25 лет, ему, получается, уже 50. Всегда заставлял через труд, через слезы заниматься спортом. Знай, мой сын, пусть за окном шумят метели, я с тобой, рядом с твоей колыбелью, мой малыш. Эту песню я дарю тебе. С ним занимались мы триатлоном, бегали, плавал я. Смотря на него, всегда хотелось быть похожим на него и никогда не подводить. Он всегда был и остается для меня стимулом и примером для подражания. Он всегда был дисциплинированным, серьезным, но при этом оставался мягким. При любой трудной ситуации я думаю, как бы папа поступил на моем месте. Я всегда хотел быть, как он, когда вырасту. Первое впечатление об отце – это очень порядочный, мудрый, очень справедливый, хороший человек. Как он говорит стихами, меня это очень вдохновляет, такой вдохновляющий человек. И я бы хотела, чтобы наши дети были очень сильно похожи на него. Я считаю, что он очень большой вклад принес стране, своей родине. И даже несмотря на ситуацию, которая с ним произошла, он все равно остается патриотом, любит свою страну и всегда готов ее поддержать. Он очень патриотичный. Даже когда я закончил в Канаде университет, я хотел там остаться. Он говорит, какой остаться? Ты что? Ты же казах, тебе надо в Казахстан поднимать страну. Ты не патриот, что ли? Как так? Я показываю своим друзьям с университета теперь карточные фокусы, которым он меня научил. Многие не знают, что я именно училась на свидании в тюрьме. И несмотря на мрачность атмосферы, так сказать, воспоминания о свидании никогда не мрачные. Его смех, как мы сидим за одним столом на одной кровати, разговариваем о философии, о книгах, о политике, о музыке, особенно о песнях, которые я нашла в его дневнике, еще со времен его службы в армии, и которые я сама слушаю сейчас. Там что-то из Beatles, что-то из Pet Shop Boys. Я каждый день просто с нетерпением жду того следующего светлого будущего, которое, я знаю, уже скоро будет, которое нас ждет, нашу всю семью. Мы мечтаем о том дне, когда папа вернется, потому что такое самое-самое заветное желание, которое каждую ночь, ты перед сном загадываешь на каждый праздник, на каждый день рождения, Новый год. И ты Всевышнего просишь, пожалуйста, Всевышний, просто пусть папа будет рядом. Оказывается, счастье в том, что просто папа и мама были рядом. Мои сын и дочь, два этих слова всех других нужней. Сын и дочь, нет в этом мире ваших рук нежней. Сын и дочь, пусть вам приносит радость каждый год. Сын и дочь, да пусть хранит вас судьба от всех тревог и невзгод. Папа, мы тебя ждем. Папа, мы тебя
Мұратхан үшін бұл фәниде достықтың орны бөлек. Ол бала күнгі және жастық шақтағы спорт пен әскери өмірдегі достарымен қарым-қатынасын үзген емес. Оның өмір жолында бірге қадам басқан, сырласқан, жылдар өте келе ортақ құндылықтарды бөліскен достары көп. Олар тіпті қиын қыстау кезеңдерде Мұратханның қасынан табыла білді. С Муратханом мы знакомы очень давно, практически более 40 лет. И всегда, можно было поражаться в способности Муратхана, организаторские способности, спортивные способности, даже и в духовности, в творческих. И стихи может там на ходу, там, может быть, на гитаре что-то там подобрать, сыграть, там, спеть. Он очень тогда одаренный. Он всегда как душа компании. Еще хочу заметить, от него предложение поступило ко мне, построить мечеть. Он, когда говорит, допустим, да, он делает да. Если он промолчит, там это значит, он как-то он мне ничего не сказал, ни да, ни нет, говорит, принеси документы. И когда я документы принесу, посмотрю, все, я выделяю финансы, и я так обрался, и была построена в поселке Саразек, где он служил, где моя родина, где-то. Построили благодаря поддержке тоже организатора спасов Муратхана, и эта мечеть построена, слава Аллаху, уже в этом году 20 лет. Такие люди, может быть, из 1000 или больше, редко. Когда завязывается дружба, у него действительно дружба, у него до конца дружба, именно мужская дружба. Давай же, друг, с тобою это время вспомним. А то, что было между нами, друг, ты помнишь, как бился пульс, а сердце затаив дыхание, и чести не поднять, когда ее уронишь. Когда слова не просто были обещанием, когда мы берегли мечты, хранили тайны, бежали босоногими с тобой к рассвету, и этот мир казался нам таким бескрайним. Как жаль, что это все у нас осталось где-то. С Муратханом я знаком, наверное, с 2004 года. Это порядочнейший человек во всех отношениях, который умел держать свое слово, независимо от того, кому он его дал. Очень справедливый. Я его считаю глубоко порядочным и честным человеком. И не раз я в этом убеждался. И это не только мое мнение, это мнение всех наших друзей, моих друзей, которые намного позже его узнали. Муратхан невероятно спортивный человек. И он следил за собой все время, как он следил. У него дома турники. На велосипеде он каждый день на Медео, то до Чембулака даже поднимался. Один раз, правда, у него случилось несчастье, он спускался назад, упал, разбил сильно голову, чуть не умер. Врачи его еле-еле спасли. И помню, он пригласил меня с женой и, наверное, полбольницы. Всех врачей, санитарок, кто ухаживал за ним. Это было трогательно очень. Да, он всегда готов был помочь, находил время, приезжал. И что было в его силах, всегда готов был помочь. Это было такое. Он с виду очень суровый человек, поэтому только те, кто его знал, знали, какой он в душе мягкий, порядочный, хороший человек. И если он не улыбался, да, это он был жесткий, такой серьезный очень. Но когда он начинал улыбаться, сразу было видно, какой он человек. Мы хотели жить, любить и быть одной судьбой, и наше счастье не делить ни с тем другим, ни с той другой. Но бывает так, что все меняется потом. Чужая ревность, как беда, ночным дождем приходит в дом. Две волны друг
нежно обнимают две любви. Одним огнем в ночи сияют две души, как две весны, как я и ты. Мұратханның сан қырлы талантының тағы бір айқын көрінісі оның музыкаға деген құштарлығы еді. Ол мектеп қабырғасындағы ансамбльде ойнады. Бала кезінен ән салып гитара шертті. Нота танымаса да, оның мінсіз есту қабілеті мен жағымды дауысы өзгелерден ерекшеледі. Музыкаға деген махаббаты алға жетеледі. Кейіннен есейген шағында ол арнайы дыбыс жазу студиясын сатып алып, онда танымал авторлардың сүйікті әндерімен қатар өз туындыларын да жаздырды. Отбасылық кештер мен достарының ортасында ол кештің көркін қыздыратын. Тіпті кәсіби музыкант достарының өзі оның талантына тәнті болып, Мұратхан біздің нанымызды тартып алатын болдың деп қалжыңдаушы еді. Мы знакомы-то друг с другом давно уже, вот как отец говорил, со школьной поры, можно сказать даже, да. Но уже ближе познакомились мы уже здесь, в Алмате. Нас свела музыка. И вот он говорит, может быть, что-нибудь совместно запишем. Ну, давайте. И вот мы начали записывать первый альбом. Да, такой у нас цифровой, так скажем, впервые появился. Но он всегда шел в ногу со временем. Все новшества он чуял и так далее. Потом записали вот этот альбом, и вот он в то время, да, приобрел студию, так скажем, когда было очень... Только начиналось все это. По тем временам это была полноценная такая профессиональная студия, да, с оборудованием и так далее. И мы вот начали как бы на этой новой волне, свои песни. Ну как музыкант скажу, что вот он, можно сказать, любитель, но любитель, так сказать, с большой буквы. То есть вот его вот подача, голос, манера исполнения, очень талантливый, одаренный, скажем, не обделенный Богом. Слух у него, в общем, как говорят музыканты, ушки на месте. Да, и даже вот многие, кто его слушал, вот из профессиональных музыкантов, как-то еще ревностно относились. То есть у него такой именно мужской тембр такой. Очень редко встретишь такие тембры у нас. Ну и он владеет прекрасно гитарой, владеет. Сам может, мне кажется, целый концерт дать. Репертуар обширный. То, что он помогал всем музыкантам в свое время, да, вот вставать на ноги, так скажем. Вот мне лично он хорошо помог. То есть вот та же студия, это вот в то время -то не просто так. Это сейчас вот могут себе позволить, кажется, да. Записи вот эти делать, оборудование, это все он, конечно, за свой счет все это он поддерживал постоянно, да. Не то, что начинающим, он даже профессиональным музыкантам помогал. То есть вот те времена были такие же, знаете, вот творческие люди всегда, они как бы немножко это, да, где-то материально там вот, поддерживал их, помогал. То есть вот через него, через Муратхана я познакомился с такими вот людьми, как вот, ну, сейчас уже их, конечно, к сожалению, нету. Тот же Батырхан Шукенов, Булат Сыздыков, вот, знаменитые такие ребята были у нас. Вот, они дружили с Муратханом, очень ценили эту дружбу даже. В одном человеке столько уживается вот талантов, и бизнесмен, и спортсмен, да, и как музыкант тоже. Вот. В общем, одаренный человек. Тут уж ничего не скажешь. Мой друг, ты уж меня прости за все, что нам пришлось пройти. Мой друг, на повороте дней вижу я все ясней, кто настоящий друг. Но зато все случилось так, что я выдержал груз атак, и моих дорогих друзей дал мне Бог.
него молниеносная реакция, у него прекрасная память. Вот он владеет техникой быстрого чтения, очень быстрого чтения, и он проглатывает книги. К его хорошим качествам относится, что он иногда не боится быть смешным, даже эпатажным. Он неожиданно начинает читать какие-то стихи, сыплет афоризмами, поговорками, поет. И это всегда вот такой вот радует и поднимает всем окружающим настроение. Хочу рассказать один интересный эпизод, который характеризует Муратхана как человека. Значит, я его познакомил со своей семьей, и где-то вот в сентябре 2010 года пригласил на свадьбу своей дочери. Он сказал, что обязательно придет и подготовит музыкальный подарок. Но, к сожалению, в октябре этого года с ним произошел несчастный случай. Он, катаясь в горах на горном велосипеде, получил черепно-мозговую травму. Состояние у него было критическое. Я приехал его проведать, но прежде решил зайти к главному врачу, очень известному профессору. И тот мне сказал: слушай, у твоего товарища по нашей части все хорошо, но ему нужна помощь психиатра. Ты, говорит, зайди к нему в палату, ты все сам поймешь. Когда я зашел к Муратхану, то, конечно, был сильно удивлен. Представьте картину, вот он лежит на кровати, в руках у него электрогитара, в комнате стоят музыкальные колонки, штативы, шнуры, микрофоны. И он улыбнулся мне и сказал: а я готовлю тебе музыкальный подарок. В итоге он пришел на свадьбу, дал целый концерт. Улетаешь от меня, ты улетаешь, а мне кажется, что быть того не может. Ты не знаешь, ты совсем еще не знаешь, что ты в жизни, всей мне жизнь, всей дороже. Не забывай, где б ты ни был, любимый мой, близко, далеко ли, помни меня. Не забывай, в самый солнечный день, ночью самой глубокою, помни меня. Не забывай, если даже дороги продлят расставание, помни меня, чтобы стало счастливым мое ожидание. Муратхан, он очень артистичный, он вообще очень хорошо поет, у него хорошо это получается. Конечно, понятно, что это его хобби, но вот если бы он занялся этим, как говорится, профессионально, если бы он захотел, он бы мог гастролировать, мог бы выступать очень красиво, очень гармонично. У него такой тембр еще очень интересный, такой романтичный, такой лиричный. Вот в лирике он очень хорошо себя чувствует. Как мне кажется, если бы он вот в этом направлении, он, конечно, не будет этим заниматься, но если бы он это делал, успех был бы, конечно. Я его еще впервые увидел, по-моему, в 95-96 году. С тех пор, когда уже мы познакомились, мы дружим с семьями, нас связывает очень много. Он вообще очень интересный человек в плане того, что у него такой внутренний стержень с такой силой духа, но очень всегда он спокоен. Вот всегда он спокоен. Вот это внутреннее спокойствие всегда в нем есть, всегда. Ты была то беспечной, то строгой, Тамерист, леди Макбет, Елена. Вдруг
Вдруг Офелия, ты недотрога, а потом Клеопатра сирена. Я тебя никогда не забуду, я с тобой, даже если незримо. И пока на земле я пребуду, знай, моя ты и мною хранима. Любимая, нежная, вечная, путями далекими, млечными я возвращался всегда к тебе. Любимая, сильная, мудрая, сквозь тернии к звездам всюду я верю, люблю и храню. Думаю я о тебе. Мой путь, судьба моя, дорога грез, тропинка счастья. Я сам себе судья, и надо мной Аллах лишь властен. Пусть мир был так жесток, но жизнь моя всегда прекрасна. Дай Бог еще глоток, ведь это мой путь. Был час, когда упал, и надо мной звенела вьюга. Был день, когда узнал любовь врага и зависть друга. Я шел, боль затая, смеялся я и горько плакал. Вот мчится жизнь моя, да это мой